Сәлем достар, сіздерді EasyKZ арнасынан қайта көргеніме қуаныштымын. Бүгінгі видео криптовалютаға инвестициялау тақырыбына арналады. Сіздерге криптовалютаның не екендігін, оны қалай сатып алуға болатындығын айтатын боламын. Сіз мейлі қалыптасқан инвестор, мейлі енді бастаушы инвестор болсаңыз да, видеодан өзіңізге керекті ақпаратты алатындығыңызға сенімдімін. Алайда, тақырыпқа кіріспес бұрын видеоға лайк басып, арнаның тіркелмеген көрермені болсаңыз, тіркеле кетуіңізді сұраймын. Қалай криптовалютаға инвестициялайды? Ол қалай жұмыс істейді? Деген сұрақтарға кіріспес бұрын, криптовалютаның не екендігін біліп алайық. Криптовалюта ол қауіпсіздік үшін криптографияны қолданатын валютаның цифрлы немесе виртуалды формасы. Криптовалютаның үкімет шығаратын дәстүрлі валюталардан айырмашылығы ол блокчейн технологиясына негізделген орталықтандырылмаған желілерде жұмыс істейді. Бұл транзакциялардың ашықтығы мен қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Криптовалютамен қарапайым транзакцияларды жүзеге асыруға болады. Мысалы, кез келген тауарды сатып алуға болады. Яғни, бір шыны кофеден компьютерге дейін, немесе тіпті жылжымайтын мүлік сияқты құнды заттарды да сатып алуға болады. Сіздерде енді криптовалютаның артықшылығы неде? Оны соншама танымал қылған не деген сұрақтар туындауы мүмкін. Бұл криптовалютаның дәстүрлі валютаның кемшіліктерін алмастыра алатындығымен байланысты. Бірінші артықшылығы, жаңа айтып кеткендей, криптовалютаның орталықтандырылмаған блокчейн жүйелерінде қызмет ететіндігімен байланысты. Бұл орталық билік органдарына бағынушылықтан арылтады, яғни ешқандай билікке, орталық банк шешімдеріне тәуелді емес. Екінші артықшылық ол жаһандық қолжетімділік. Криптовалюталар делдалдарды қажет етпей-ақ трансшекаралық транзакцияларды жүзеге асырады. Бұл халықаралық аударымдарды тезірек және үнемді түрде жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Үшінші артықшылық ол төмен комиссия. Традиционалды банк жүйесіне қарағанда, криптовалюталық транзакциялардың комиссиясы өте төмен болып келеді. Төртіншіден, криптовалюталық транзакциялар дәстүрлі қаржы жүйелерімен салыстырғанда құпиялық пен анонимділіктің дәрежесін жоғары деңгейде қамтамасыз етеді. Пайдаланушылар өздерінің жеке мәліметтеріне алаңдамаса болады. Осының арқасында алдау, ұрлау қаупі азаяды. Бесінші артықшылығы ол қолжетімділік. Криптовалюта әлем бойынша 24 сағат аптасына 7 күн жұмыс істейді. Ал дәстүрлі банктер белгілі бір сағаттарда, белгілі бір күндер ғана жұмыс істейтіндігін білетін шығарсыздар. Осындай артықшылықтарға ие және жылдам дамып келе жатқан криптовалюталар сіздің қызығушылығыңызды тудырса, оған инвестициялауды ойлап отырған шығарсыз. Енді осы тақырыпты қозғайық. Қалай криптовалютаны сатып алса болады? Криптовалютаны сатып алуды 3 қадамға бөліп қарастырса болады. Бірінші қадам ол платформаны таңдау. Бұл жерде дәстүрлі, яғни акция, облигация сияқты қаржылық құралдар саудасымен айналысатын брокерді таңдаса, немесе әртүрлі криптовалютаны ұсынатын криптовалюталық биржаны таңдаса болады. Осы екі нұсқаның арасынан таңдау жасағанда, платформаның қандай криптовалюта түрін ұсынатындығын, сатып алу комиссиясын, қаражатты шешіп алу функциясын, қаражатты сақтау комиссиясын ескеру керек. Екінші қадам, криптовалютаны сатып алу үшін платформада ашылған шотты қаражатпен толықтыру. Көптеген криптовалюталық биржалар доллар, евро, фунт стерлинг сияқты мемлекеттердің шығарған валютасына сатып алуға мүмкіндік береді. Алайда, көптеген банктер өздерінің дебеттік немесе кредиттік карталарымен сатып алуға рұқсат бермейді. Бұл криптовалютаның волатильдігімен байланысты. Сонымен, шотты толықтырғаннан кейін үшінші қадамға өтсе болады. Бұл қадамда таңдалған брокер немесе биржаның қолтаңбасынан криптовалютаны сатып алуға тапсырыс беріледі. Бұл қарапайым акцияларды сатып алу процесіне ұқсас. Егер сізде криптовалютаны сатып алуды енді игергіңіз келіп жүрсе, табыс қосымшасын қолдансаңыз болады.
Оны сатып алу үшін табыс қосымшасына кіріп, дүкен парақшасына өтіп, осы көрсетілген атауды іздеп сатып алсаңыздар болады. Қазір бағасы шамамен $25 төңірегінде. Сіздерге видео танымдық білім берді деп үміттенемін. Видео ұнаса лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Арнаның тіркелмеген көрермені болсаңыз, арнаға тіркелуді ұмытпаңыз. Алда әлі де қызықты видеолар шығаратын боламын. Бұл видеодағы ақпарат ешқандай да жарнама емес және инвестициялық кеңес болып табылмайды.